Мойынқұм мәрмәр тастар мекені 2017 жылдан бастап Мирный ауылы маңында жұмыс істеп жатқан Горгстрой серіктестігі бүгінде гранит тастарды жаңа технология бойынша жаңғырту мен өндіру бағытында жұмыс істеп жатыр. Жобаның бастапқы құны 250 миллион теңгеден асады. Өндірістің қуаттылығы жылына 80 мың текше метрді құрайды. Мойынқұм өндірістік аймағында орналасқан кәсіпорын жұмысы туралы келесі сюжетте. Мойынқұм жерінде мәрмәр тастарды өндіру жұмыстары 1993 жылы басталған. Алайда ол кездегі технология үлкен көлемде өнім шығаруға мүмкіндік бермеді. Ал 2017 жылдан бастап жаңғырту жұмыстары жүргізілген Горгстрой кәсіпорны ашылды. Мұнда 18 тас кесетін жаңа станоктар қойылып, 100 адам жұмысқа тартылды. Қазір зауыт екі ауысымда 24 сағат бойы тоқтаусыз жұмыс істеп жатыр. Жалпы өңдеу барысында біз бүкіл гранит тастарды карьерден толықтай өзіміз кесіп, блок тас ретінде алып кеп, осы зауыттан дайын өнім қып шығарамыз. Жаңағы бұл жерде енді әрбір клиенттердің сұранысына байланысты размері әртүрлі болады. Жаңағы карьердің тастарында светтері әртүрлі болады. Сол бойынша енді жұмыс атқарып жатырмыз. Кәсіпорынның басты қызметі мәрмәр өндіру және оны өңдеу. Шикізат Мирный маңындағы үш карьерден қазып алынады. Одан қабырға блоктары, тақтайшалар, бордюрлер шығады. Биылғы жылдың басты жаңалықтарының бірі зауытқа 4 жаңа станок қойылды. Осының арқасында қиыршық тастардың бұрын болмаған түрлерін жасауға мүмкіндік туды. Баяғыдан келеатқан Союздан алған гранит қой бұл. Союздың кезінде да Мирныйда өзі гранит ашқан баяғыдан. Сол 99-дан бері қазір міне 24 жыл болды сол жерде істеп жатқаныма. Қазір міне бір 8 ай қалды пенсияға кетемін. Осы жастарды үйретіп жатырмын осы жерде бәрін қолымнан келгенше. Мойынқұм жеріндегі гранит тастардың ерекшелігі ол түрлі түсті болып келеді. Қазір зауыт үш түсте өнім шығаруда. Сапалы мәрмәр болғандықтан ауданда осы бағытта жұмыс істейтін өндірістер көбейіп жатыр. Олармен аудандық әкімдік тарапынан үнемі қолдау мен байланыс бар. Мирный ауылдық округі бойынша қазір біздің таңда Горгстрой мынау тас өңдеу кәсіпорны жұмыс жасап жатыр. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Енді ауылдық округі Мирный ауылына да кәсіпорын үлкен көмегін үлесін тигізіп жатыр. Қазіргі таңда сол жердегі 500 адам жұмыспен қамтылса, оның 300 адамы осы Мирный ауылының Мойынқұм ауданының тұрғындары. Қазіргі таңда біз шетел азаматтарына, шетелге шығарып жатқан өнімдер Өзбекстанға, Россияға шығарып жатқан жергілікті өзіміздің қазақстандық отандық өнім болғаннан кейін өзіміздің басқа да облыстарға отандық өнім шығып жатыр. Аудандық көмегі біздің Горгстрой жауапкершілігі серіктестігі үлкен көмегі бар. Ауданға осы аз қамтылған отбасыларға жыл сайынғы мынау беріп жатқан көмектер үлкен. Міне ұшқан құстың қанаты талып, шапқан тұлпардың тұяғы тозатын Мойынқұмның ұланғайыр аймағы бүгінде осындай ірі өндіріске айналған. Туған жерге инвестиция тарту, ауданның байлығын тиімді пайдалану біздің басты мақсатымыз, дейді аудан атқамінерлері. Айбол Қараш, Асылжан Шымкент, айқын ақпарат Мойынқұм ауданынан.